Астанадағы Назарбаев университетінде ғылыми жаңалықтар көптеп жүзеге асып жатыр. Астана Бизнес Кампус Инкубейшн немесе ABC Инкубейшн инновациялық стартап бағдарламасының қызметі сөзімізге дәлел. Ұйымдастырушылардың мақсаты жас кәсіпкер, студент және кез келген креативті жанның қоғамға пайдалы идеясын жүзеге асыруға көмектесу. ABC Incubation тек қана осы жылы ғана басталған бағдарлама. Және де осы бағдарлама бізде екінші бағдарлама өтіп жатыр. Және бұның ішінде бізде мысалға Сәби дейтін, Апсарин дейтін, бізде Топ, Абзорвер дейтін стартаптар бар. Олар тек қана бізге идеямен ғана келген. Қазір кезде олардың нелері бар. Сатылымдары бар, және де инвестициялар қазір нарыққа шыққан стартаптар. ABC Incubation-дегі стартап жобасы ақпараттық және коммуникациялық технологияларды жетілдіру үшін жұмыс істейді. Оның ішінде заттар интернеті, үлкен деректер анализі, ақпараттық қауіпсіздік, жасанды интеллект, медицина және ауыл шаруашылығы технологиясы бар. Апсарин ABC Incubation-ның конкурсында жүлделі болған медициналық жоба өнімі. Бұл псориаз ауруына қарсы термореактивті гелді жасаған команданың біріккен жұмысы. Олар Назарбаев университеті ұйымдастырған стартаперлердің конкурсына дәрінің прототипімен келіпті. Псориаз ауруы созылмалы ауру болып табылады. Қазіргі таңда әлемде 100 миллионнан астам адамдар осы дертке шалдыққан. Және оған қарсы дәрі-дәрмек әлі табылған жоқ. Сол себепті осы біздің командамыз бір топ ғалымдар псориазға қарсы дәріні шығаруды ұйғардық. Бұл дәрінің басқа дәрілерге қарағанда артықшылығы ол гормональді емес, және тиімді кір қылмайды. Дәріні ойлап тапқан зерттеушілерге бұл бағдарлама бизнес білімді жетілдіруге көмектесті. Апсарин гелін еріктілер жаққаннан кейін сынамалары оң нәтиже берген. Бүгінде дәрі-дәрмек Алматыдағы дәріханалар желісінде сатылады. Келесі инновациялық жоба Сәби деп аталады. Бұл да ABC Incubation бағдарламасының шеңбері аясында іске асырылған. Жаңа туған және 6 айға дейінгі сәбилердің іші ауырған кезде байлайтын белдік туралы толығырақ жоба мүшесі айтып берді. Осы шие сүйегі бар қалташаны алып, қысқа толқынды пешке 20-30 секундқа салып, жылтып, қайтадан белдіктің ішіне саласыздар да баланың ішіне қоясыз, тағасыз белдікті. Сол кезде баланың ішіне жылу эффекті барады, сағат тілі бойынша біз балаларға массаж жасаймыз. Сол кезде массажбен және жылу эффектінің арқасында баланың ішіндегі жел шығып, бала тынышталады. Демек, кез келген шекарасы жоқ мықты идея қоғамды, мемлекетті ілгерілетуге серпін береді. Бүгінгі стартап жобалар адам ойының қуаттылығын тағы бір дәлелдей түсті.